Бірлі ауданда Қосберді медициналық нысан пайдалануға берілді. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында Аралтал ауылында дәрігерлік амбулатория тапсырылса, Ақсай қаласында үздік алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету тәжірибесі орталығы бой көтерді. Ауылда денсаулық сақтауды жаңғырту жобасы аясында 2023-2025 жылдары облыс аумағында барлығы 50 медициналық нысан салу көзделген. Биылға жоспарланған 12 нысанның 6-ы бұған дейін халық игілігіне пайдалануға берілсе, 7-сі Аралтал ауылында тапсырылды. Жоба құны 354 миллион теңге. Баршаңызды құттықтаймыз. Осы ғимарат ауылдың, елдің игілігіне пайдаланып, ауыл тұрғындарының денсаулығын жақсарту бағытындағы өзінің жақсы деген пайдағасын. Баршаңызды да тағы да құтты болсын. Осы ғимаратты іске қосуға атсалысқан құрылыс компаниясына үлкен рахметімізді айтамыз. Бұл кезең-кезеңмен жақын арадағы жаңа жылға дейін ашылатын болады. Бұрын ауылда тек медициналық пункт қана болған. Халық санының өсуіне байланысты дәрігерлік амбулатория ашылды. Жалпы практика дәрігері, стоматолог кабинеттері, оқшаулағыш, емдеу, егу, физиотерапия, денсау бала бөлмелері, сондай-ақ акушер-гинеколог кабинеті, зертхана, дәріхана сияқты барлық қажеттімен қамтылған емдеу мекемесінде 8 төсек орындық күндізгі стационар да бар. Амбулаторияда 15 маман тұрақты жұмыспен қамтылған. Ал естеріңізде болса кезінде есімде бар ғой, енді мына Пугачевтің қызы әделенісі болды. Сондағы медпунктымызбен қазіргі медпунктымыз салыстыруға тіпті аспанмен жердей. Сондықтан ауыл ел бесігі дейтін болсақ, мінекей жаңа жылдың қарсаңында осындай үлкен ғимаратты салып, жаңадан сіздерге амбулаторияға алла қосса кіруге мүмкіншілік болып тұр. Жаңа жылға сағында алып жатқан мына ғимаратымыз құтты болсын, ауылымыздың денсаулығы мықты болсын. Аралталдықтардың қуанышына ортақтасқан облыс әкімінің орынбасары Тілепберген Қайыпов үш жедел жәрдем көлігінің кілтін табыс етті. Жаңа көліктер Достық, Қарағұдық және Өспен ауылдарының халқына қызмет көрсететін болады. Ақсай қаласында үздік тәжірибе орталығының ашылуы ауданда алғашқы медициналық санитарлық көмектің қолжетімділігі мен сапасын арттыруға бағытталған игі бастама. Заманауи нысан емдеу мекемесінің құрылымдық бөлімшесі бола отырып, кешенді медициналық, әлеуметтік және психологиялық көмек беру орталығына айналуы тиіс. Бұл ретте аудан тұрғындарына құрамында отбасылық дәрігерлер, патронаж мейіргерлері, акушерлер, әлеуметтік қызметкерлер мен психологтар бар мультидисциплинарлық топ қызмет көрсетпек. Мамандар үздік тәжірибе орталықтарында біліктілік арттырған. Бұның алғашқы медициналық санитарлық көмектен кішкене ерекшелігі, бұрын болмаған кішкене бөлімдеріміз бар. Ол жаңағы халық кеңесін аштық, ол жаңағы біздің әкімшілік қабылдау бөлімін аштық, ол жаңағы фронт орталығымыз бар, соны аштық. Жаңағы ресурстық орталықтар бар, бұрын жаңағы алғашқы медициналық көмек құрамында болмаған, соны ашылған осындай жаңа орталықтарымыз бар. Сонымен қатар жаңағы ауруларды басқару орталығын аштық, жаңағы тренинг орталықтарын ашып жатырмыз. Үздік тәжірибе орталығының басты мақсаты халықтың медициналық сауаттылық деңгейін арттыру, ауырып еміздегенше ауырмаудың жолын үйрету, тұрғындар тарапынан келіп түскен ұсыныс шағымдарды жедел қарап, шешімін табуға жәрдемдесу, сондай-ақ аурудың алдын алу бойынша түрлі жобалар мен әлеуметтік бағдарламаларды әзірлеу арқылы халықтың денсаулығын нығайту. Динара Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Саид Самиғолла, Ақжайық, ақпарат.